Өңірдегі құм басқан ауылдарға сексеуіл егі жұмыстары күшейту керек. Қоғамдық тыңдауда осындай ұсыныс жасалды. Өткені соңғы жылдары ұштаған сенек тұшығыдық сияқты ауылдарда құм басы деп барады. Жиында тағы қандай ұсыныстар айтылды, келесі бейнесюжетте. 2018 жылы облыстық ботаникалық бақ, жарма, сауысқан, сазда ауылдарын құм көшінен қорғау үшін 6 жылық жоба дайындап, 134 гектар жерге 327 мыңнан астам ағаш екті. Былтырдан бастап ұштаған тұшығыдық шебір, сенектегі 3328 гектар жасыл оазис мемлекет қорғауында. Биылда бұл бағытта жұмыстар жалғасын тапты. 26,181 гектар аумаққа 36201 сексеуіл, 27151 жүзгін және 27151 жыңғыл ағаштарын отырғызу жұмыстары жүріп жатыр. 2019, 2020, 2021 жылдары жобаны іске асыру үшін бюджеттік өтінімдер берілді, алайда олардың біреуде қанағаттандырылмаған болды. Нәтижесінде орманды, яғни бұл жерде сексеуіл, жыңғылды, жүзгін ағаштарын егу бойынша жұмыстарымыз тоқтап қалды. 2021 жылы облыс әкімі Нұрлан Асқаровтың қолдауымен 21 жылы 22 жыл бюджеттік өтінімімізді қолданып, бүгінгі таңда 3 ауылға ағаш егу жұмыстары басталған болатын. Жиналған экологтар ойларын айтып, ұсыныстарын білдірді. Сексеуіл егу тек құм көшінін тоқтатып қана қоймай, экологияның да жақсаруына оң әсер етпек. Сондықтан мамандар ағаштарды егу жұмыстарын күшейту керектігін айтады. Осы қайтадан құрылған қажылығы есімізде болатын нәрсе. Міне мамандар тұрмыш көрді. Бір ересек сексеуіл бір адамның бір жыл демалатын оттегісін шығарады. Миллион сексеуіл миллион адам, оның ішінде жан жануарлар бар. Ал әрбір машина оттегімен жеке адамға қарағанда есеппен 20-23 есе артып жатады. Олай болатын болса миллиондаған сексеуіл өсіретін жағдай жасау қажет па? Ол үшін питомник міндетті түрде сексеуіл өскіндерін өсіретін питомник қажет. Сексеуілдің суарусызда өсетіндігі міне бұрыннан 2014-тен бері қарай белгілі. Келесі жылы Бейнеу, Қарағия және Маңғыстау Түпқараған аудандарына қарасты ауылдардағы құм көшкін тоқтату үшін бюджеттен 68 миллион 800 мың теңге көлемінде қаражатқа өтінім берілді. Жиын соңында құм көшкініне қатысты ұйымдастырылған байқау қорытындыланып, жеңімпаздар марапатталды. Жансай Жанзақ, Амангелді Тұрахмет, Дидар.